Риддердегі жылу беру мәселесі толық шешілген жоқ. Энергетика министрі Болат Ақшолақов жағдайды ауыр деп бағалады. Қазір үш қазандық жұмыс істеп тұр. Оның күші әлсіз әрине. Негізі 6-шы қазандық кеше іске қосылды. Бірақ түн ішінде қайтадан өшіруге тура келген. Қазір ол суытылып жатыр, кейін нысан тексеріледі. Министр апат салдарымен сипатын түсіндіру үшін уақыт керек дейді. Әзірге белгілісі нысан толық ескірген.